Үш тіл білу заман талабы. Петропавлда тіл тұнығойдың кәусары республикалық олимпиадасының облыстық кезең өтті. Биылғы жылы бағы мен бабын сынауға 14 сайыскер ниет танытқан. Конкурстың тапсырмасы бойынша қатысушылар үш тілден білімдерін көрсетулер тиіс. Ал жеңімпаз атанған үміткер теріскей намысын республикалық сында қорғайтын болады. Тіл тұнығойдың кәусары республикалық олимпиадасының аймақтық кезеңіне қатысуға келгендердің бірі Әсем Жүсіпова. Есіл ауданындағы нөмірі 3-ші Явленко орта мектебінің ағылшын тілі пәні мұғалімі үш тілді жетік меңгеру әр ел азамат үшін маңызды деп есептейді. Дайындық дегенде көптеген мәліметтер оқыдық. Тарих бойынша мемлекетіміз тіл, яғни кеше 22 қыркүйек бізде тіл мерекесі аталып өтілді. Қазіргі дейін осы апталықта тіл мерекесінде қаншама конкурстары ұйымдастырылады, олимпиадалар. Мен ойымша сондай сұрақтар болады деп ойлаймын. Жалпы байқаудың өңірлік кезеңіне Әсем секілді 16 мен 22 жас аралығындағы конкурсанттар қатысуда. Тілдер жарысына келгендердің әрбірі дарынды. Өз аудандарынан суырылып шыққан қатысушылардың барлығы жеңіске жетуге дәмелі. Оларға берілген тапсырмада оңай емес. Алғашқысында тақырыптың мазмұнын ашу керек болса, келесінде эссе жазудан қабілетін көрсетулері тиіс. Ал ақырғы турда аудармадан қабілеттерін танытулары қажет. Бұл шараның өту әдісі олимпиада түрінде өткізіледі. Яғни дәстүрлі жерде біз байқаулар өткізетін болсақ, биылғы шараның өту әдісі олимпиада түрінде болады. Бағалау жүйесі жабық өткізілетін болады. Әрбір тапсырманың өзінің белгілі бір тіл белгіленген. Яғни біріншісі мысалы қазақ тілінде тапсырма беретін болса, екіншісі ағылшын тілінде, үшіншісі орыс тілінде берілетін болады тапсырмалар. Айту керек, облыстық кезеңнен 100-ден жүйрік 1000-нан тұлпар атанған қатысушы облыс атын республикалық кезеңде Астана қаласында орайды. Бақыт Садуақасов, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна.